Katilimiz gözümüzün gözükün ortamımızı bağlayamadık diye. Biz kişinin ürkünüp geldiğinde söylemizde kalağa varıp kalanın turmuş adayına yeltip gittik. Төрегелді Шарманов, Қазақ тағамтану академиясының президенті, Қазақ ұлттық ғылым академиясының және Ресей медицина ғылым академиясының академигі, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Алматы және Жезқазған қаласының құрметті азаматы, медицина ғылымдарының докторы, профессор. Адамзат қатерлі. Bastık katelik adamzat жалпы алған уақытта табиғатты қожайын ордасының қадірін түсіп кеткеніне өйткені орынсыз әйтеуір осы кезеңде өздеріне мүмкіншіліктеріне қарамастан түгіл болашақ туралы ойлай Orpaqtardın murageri bolu boylamay tükeli özünün yaramına özünün bağıştap son oysuz solardı bağla paylanırdı. Onun eserinden ülkün katastrofaya yol olduk. Olumsuz paylanır eserinden. Misalı Norveç'de Kök ekonomika degen, jaslı ekonomika. Onlar onu oğtaylı жағынан пайдаланды da қоршаған ортасын айналасында сақтап қалып болашақ үшін, жалпы адамзат үшін. Сондықтан жасlı экономика деген ұғымды түсінбеді. Қалай сондықтан да өзінің қажеттігіне kana paylanıp çok kaşarttı onu kurtup verdim sayılasın başka şeyler Norveç'e balışaq üçün saqtap qaldı. Sol siyaqtı jaslı ekonomika degen uğumdu biz megalıq başlıq qalıb Qazaqstan üçün ötə mümkünçülüğü zor ekan bizim keng dalamız degen misalı şalpa adamzatın balışaq üçün bu ortamın misalı жалпы пайдасы ауасы болсын, суы болсын, соның барлығын ұқыпты пайдаланып қараса, біздің жалпы қазақтар үшін ғана емес, бүкіл дүние үшін ерекше пайдасы бар еді. Сондықтан біз соны дұрыс оңтайлы жағынан болашақ үшін деп пайдаланбай, өз күшіміз үшін, өзіміз үшін, жеке басымыз үшін пайдаланып кеттік. Ұрпақ туралы ойламадық, адамзат туралы ойламадық. Денсаулығын сақтау деген ол жалпы экологияға тікелей байланысты. Ластанған экономикада ауа райы, су, жер ластанып жатса, оның зиянды әсері бірден адамның денсаулығына кедергі жасайды. Денсаулығына зиянды әсерін тигізеді. Сондықтан да құптар мұқиятпенен ойлап болашақ үшін адамзат үшін біздің мүмкіншілігімізді жалпы адамзаттың игілігі үшін пайдаланып келсе оған сыртқы қоршаған экономиканы қорғау мәселесін бірінші қатарда қою керек. Онсыз да жетеді. Біз ештеңеге қарамастан соның әсерінен бүліншілікті біз көріп өзіміздің басымызға тиіп атыр, адамзатқа одан да жаман әсер тигізеді. Одан да жаман әсер тигізеді. Мысалы, біз кезінде дарақыланып тұрып мақтандық. Біздің жерімізде атом бомбасын жарылу, Семей палаталы регион. Ол бүгін басқа жеріміз. Ол Семейде болды, бірінші көрінді. Қаншама жарылыс болды. Оның әсері талай мыңдаған жылға кетеді. Стронци дейтін қарым мәселе ол аластаған ортадан ешқайда кетпейді, соларда қалады, жандығын көретін біздің халық, біздің балаларымыз, біздің ұрпағымыз көреді бірінші. biz sol Sovetler Odağı'nın kezinde bizge sonday kürmet dep kaladı oldu. Kosmos düşür bizden düştü. Onda biz daraklanıp maktaldık da kosmos bizden düşüp atılmaydı, biz sonday kadir, bizde kadirlemeydi, bizim keregimiz de yok. Bizim yerimizde, bizim mümkünçlüğümüzde paylandı. Sonra misal kalgan, kosmos düşürgandan kalgan kadirge, türlü türlü kalı jabdıklardan lastangan türleri bizim yerimizde bulgak betti. Ol u, aynalada köp, мысалы, бірнеше шақырым жерге у болып саналып атады. Біз оған мән бермедік, біз дарақыландық. Бізді құрметтеді, біздің жерімізден деп. Біздің жерімізді мақтанып, біздің жеріміз керек болды өздерінің жалпы мақсаты үшін, қазақ үшін түк керек жоқ оның. Оларда егістік жасау, егістік өніп жатса білсем ғой. Егістікті өзін мысалы біз мақтандық. Навалге тым таңдайған жер пайданы кім үшін керек болды ол мысалы. Тағы да оны ортақ басқа халық үшін деп жібердік. Біз Қазақстанда тек сол өздерінің мүддесі үшін басқұлттар, әсіресе орыстар. Басқұлттар соны кәдімгідей аяусыз, ештемесіз пайдаланып кетті. Соның әсерінен біз әлі де запа шегіпіз, әлі қанша уақыт запа шегетініміз, оны есептеу қиын. Әрине қолғамығы арқылы өнім жақсы береді, мысалы, өскенде еді. Оның ғамығының өзінің әсерінен шыққан өнім пайдаланымызда ғамығы оның ешқандай әсер ете алмайды бізге. Көпшілігі ғылыми жолмен айтқан уақыттарда ешбір дәлелденбеген нәрсе ГМО-ны өнімін пайдаланған ГМО-ны пайдалан дейді. ГМО пайдаланылмайды. Ол ГМО-ның әсерінен өскен өнімді ғана пайдаланамыз. ГМО ол жаңағыдай өсірді, әсірмесінде ол ішке кіріп, соның әсерінен бізде зиян тигізеді, ол жалған ұғым болмайды ол. Өйткені өзінің әсерін жасаған ГМО-ны ол молекулярының мөлшерде ғана қойды. Соның жасаған істелінген результатын ғана біз пайдаланамыз, а өзі жоқ, өзі шығып кетеді. Оны қазір басқаша дәлелдегісі таратымдар ішке барғаннан кейін ол бүліншілік салат ГМО жаман әсер етеді. Ол дәлелденбеген нәрсе. Ол дәлелденбеген нәрсе. Жасаған тағамды ол енді ғылыми жолмен көпшілікке дәлелденген дүние. Мысалы жасанды ет те бар жасалады. Тиісті мөлшерде, тиісті ол ғылым. Болашақта мысалы адамзат мысалы осындай пайдалану кезінде мысалы ет мәселесі жетіспейді. Сондықтан да жасанды кәдімгі искусственный ет дейді. Ол өте қымбат қазір мысалы, бірақ ешбір оның айырмашылығы жоқ. Одан түкілі қорқатында ештеме жоқ. Оның қорқатын искусственный ет басқаша келіп жаңағы соның әсер еткенді сол адамға ағзамына сол сияқты әсер етеді дейді. Ол әсер ете алмайды, өйткені ол әсер еткен адам, әсер еткен жаңағы көрініс молекуляр ол жоқ, сыртта қалады. Тек жаңағының әсерінен туған өнім. Әсер етуші, мысалы, ГМО, модифицирующий фактор білейме, ол жоқ, ол сыртта қалады. Бірақ біреулер айтады, қазір оның өзі де кіретті, сондай зиянды әрекетін жасайды деп соған баламалап кетеді. ГМО арқылы өскен өнім, значит, ол сол ГМО-ның өзі әсер етеді деп айтады. Олай емес. Әсер етілген результаты ғана, әсері ғана пайдаланады. Ол ғылыми жолмен артқан уақытта ол ешқандай зияны болмауға тиісті. Дүниесінде осындай даласы бар, осындай кеңістігі бар ел жоқ бізден басқа. 18 миллион халық мынандай байланбай даланып меңгеріп отырып өзімізді қолдық. Бердік бізді faydalandı, bizim yerimiz faydalandı. Sonunda şahı makalı yok mu? Bizim Kazakların namusuna tegini giyin. Bizim tükü gereğimiz yok. Kazak değil, Kazak kalanı başka uçlar için bizim yerimiz gerek. Bizim misali, avamız da misali, suğumuz da, dadamız da bizim Kazak'ın özüne gerek. Bir işin özü faydalanı gerek. Bir sözümüz faydalanmayıp, misali, ulu memleketler, Uluğalık diye vatalı koruslardı. Solardan tabi ülke ösü, damı, güçlüğü solarına natiydi. Bizde kor etti, ulaşet kırmaklarda. Kol etti. Biz baylıktın nağız kelimet gözünde oturmuş, bırak o yat neyse, o valı neyse yedi. Bizden Kazak, onun öz bayılın baykalı budur. Özü. Sol жағдайда көріністе қарасаң дүсекта сілмәсте біз құл болдық. Басқа өркениетті ел деп атайтын ұлығалықтардың құлы сияқтырып жіберді бізді қазақтар. Қазақтың жері бірінші қазаққа керек. Қазақ өзіне керек. Қазақ кішкенде керек жоқ басқа. Сондықтан біз өз дауысалығымызды, өз мүмкіншілігімізді, өз байлығымызды өзіміз пайдалануымыз керек бірінші. Біз соны мысалы шыққан өнімді саудалап, саудаға салып, біздің дамуымызға, өркендеуімізге ерекше мүмкіншілік бізде бар еді. Теңдесі жоқ ешкімнің. Мысалы 18 миллион халық мынандай керемет дала, сұлу жер, сұлу көл, сұлу таулар бізде. Сол өзіміздің игілігімізге пайдалану керек. Денсаулық саласында жұмыс істеген адамдар оны жеті қадағалап отыру керек еді. Уақытымен жеткізіп отыру керек еді. Сол мүмкіншіліктерді бәлкім жеткізе алмадым ба деп ойлап қалам. Бірақ ол денсаулық саласында бақылаудағы адамдардың кәдімгі әлсіздігі болып қалуы мүмкін мысалы жағдайда. Бірақ соны ол үшін кінәлауға болмайды мысалы денсаулық сақтау ұйымын. Соған қарсы күресте олар екпінді жүргізу керек еді. Мүмкін осы жағынан жетіңкіремей қалуға мүмкіншіліктердің. Сондықтан да мен денсаулық саласында істеп жатқан азаматтардың осы кезеңдердегі батырлық деп санаймын. Бірінші оққа ұшқандар, мысалы сол дәрігерлер мен медбикелер. Оны біз ойламаймыз. Сондықтан оларды егер осы коронавирусты күресетін күресіп, соған кәдімгідей шектеп, араша болып қалған дәрігерлер мен медбике. Мен бірінші соларды қадірлеу керек еттеймін. Солардың еңбек ақысын балайту керек. Олардың жалпы мүмкіншіліктеріне әсер ету керек оңтайлы. Ол жағынан жетіңкіремей қалып. Мысалы, біздің үкіметіміз жалпы шешуші ұйымдар осыны бірінші қатарда бағалау керек еді. Кімнің еңбек ақысын өсіретін, кімні аялап, осы кезеңдерде оққа ұшып атқан дәрігерлер мен медсестраларға өте жоғары деңгейде мүмкіншілік ашып, олардың мысалы еңбек ақысын бірінші қатарда молайтып, дәрігерлер, мұғалімдер соларды мысалы алдыңғы қатарда ұстау керек деп есептеймін. Әлі де болса кешіміз. Әлі де болса кешіміз. Бөжелерде мен баяғыда көргім, естедім, складтарда толып тұрған дәрілерді соны пайдаланбаған. Мен айтым, ондай адамдардың денсаулығы зиянда әсер тигізіп, өлімге ұшырап атқан да сол складта ұстап, соны халыққа жеткізбеген үшін оларды мен үшін үлкен айып. Оны қатал түрде соттау керек оларды. Өйткені сол дәрі-дәрмектердің жетіспегі дүйінін қырылып атса, ол дәрігерлердің емес, ол дәрілерді жетіспегі діктен, ол дәрілерді складта ұстап отырса, ол қандай адам, ол жау қойы. Жауды аяғы болмайды мұндайда. Не үшін ұстап отыр, мысалы, қырылып атса қалық. Ол қалай аяғы болады ондай адамдарды. Сондан аяғы болмайды, оларды қатаң түрде жасалау керек. tarihi yol bilen vaklarda Kazak'ta dalasında ötken medeniyetsiz kabulge kalıp deyip aytkısı geletindir köp. Onun bir dünyası Kazaklar bu misalı tamaqtanu siyasatı ol ne bostun jeu emes. Oladın güçlük егін кейінірек пайдаландық. Сондықтан да мысалы бірінші қатарда емес, негізгі түр малдың өнімдері. Мысалы bizde soğum sayı sayısatı birinci қатарда. Ол мереке болып саналады мысалы soğum sayı. Tamaktın en asılı da osu et. Mesela ergimin koz eti vermeytinde. Al ettin içinde kanday et esesi sınımda kadirli de besipteyimiz sapaş жағынан. Kazak gözü eti de aytıp etken ұрпағына тастап. Koydun eti eten gün batqanша deydi. Қазір сен oturup mallarda soğuk gün tündü жейсің көшке қарады. Әзілдеп, сайқымазақ ретінде пайда. Дүйна часов ночи, казахи, легли, мысалы, спать демейді. Жантайып отырып тамақ жет дейді баяғы. Сөйлеп мазақтағысы келді. Оның мазақтайтын түгі де жоқ. Мысалы, көбінесе батыста, Европада, Америкада бәрінде тамақтың мысалы ең бірінші пайдалану етеден қалған не? Таңертең шу көрек. Таңертең өзің үш. Түсте досыңмен бөліп үш. Кешкі тамақты жауынға бер дейді. Бізде керісінше таңертең асығыс пайдаланып өйткені мал бағады ғой. Сосын түс мезгілінде асығыс отырып жайғасып отырып ішетін тамақ мысалы кешке түнге қарата. Тамақтың ең сіңлісі, ең пайдалы уақыты таңертең ішу керек дейді. Ондай мүмкіндік болмаса қалай болады. Мен бұл жағына тексерісте келдемесін байқадым қалай кетті. Ол жағдайға байланысты баяғы бізге уағыздап жүрген батыстың баяғы бағыты мен дұрыс деп санаймын. Оның өзі де батыстың өзі де қазір таңертең тамақ ішпейді жөнді. Түсте де тамақ ішпейді. Кешке отырып кереметтей кәдім өздерінің шарабын алып отырып деп ішеді. Biz kateligimiz gözümüzün ösken ortamızı bağlayamadık diyeyim. Biz kişinin örgünüklü geldiğinde söylemizde kalağa barıp kalanın turmuş adayına geldik gittik. Bu katelik sol bizim ultluk kumluklarımız züpayla bağlanmışlar. Onkutaylı jağdan biz ұлттық құндылығымыз ең жоғары сәтте тұрған. Қазақтың ұлттық құндылығына жететін ешбір ұлтта ондай жоқ. Ешкіммен таласпаймын, бірақ ешкіммен кем емес. Оның мысалы қадір қасиеті өте жоғары тұрған дүние. Біз соны бағалай алмай, соны былайша қылмақтарды еліктейміз деп айырылып қалдық мысалы. Тіліміз шұбарланып кетті. Мысалы қалада өскен адамдар өзара кеткенді орысша сөйлеседі. Қазақтың тілі шұғарланып кетті. Сол тіліміздің аяламадық. Бізде жаман андай бір адамды қорлайтын, ұлтымызды қорлайтын бір мақал болды. Егер сен мысалы басқа мемлекеттілден басқа тілде сөйлеу үшін onda Kazak bol. Kazak bolsan sen әпеден қорытпап шыға келесің дейді. Бұл қандай мазақ, сұмдық қой. Қазақтар өздерімен сөйлескенде көшеде келетсең орысша сөйлеседі балалар. Біздің тілімізді сонда мазақ етіп отыратын пайдалану. Керек жоқ тіл. Ошақ басында қалатын тіл. Ол неге ғылыми тілге де, халықаралық тілге де қазақтың тілі жүрмейді. bizlerin güçü son kolumuz yetmeyelidir. Öz dilimizde özümüz ayak astık ettik. Sondan da tildi bağlamau diyoruz, ulttu bağlamau diyoruz. O bizim dilimiz. O dil Kazak'ın dili Kazak'a gana gerek. Başka hiçbir de gerek yok da dedi kaldı. Halkaralık misal dengeyi kötülmedi. Halkaralık dengeyde söyleydiğim dil Wals dili yengeyinde. Ağızın dili, Fransız dili. Başka olu memleketlerimizde bataytın dillerde bir dengeyi kötüldü. Özümüzde ayak estet sadık. Sondan da ökünüştak. Ana dilimiz kadirleyemmedik. Ana dilimizde mevsim bedik özümüz. Eğer Orus boldum dese, Kazak bol degan söz sayıkmazak dedi. Sondan da öz dilimizde kelimet tereң жан жақты, нақтылы айтатын, нық айтатын тіл шұбарланып, орыстың тілінің көлемкесінде қалып кетті мысалы. Бұл әрине қорлық, әрине қорлық. Сен қазақсың, senin dilinde korlamatsa seni korlamak degen söz. Sondan elin köşeyi korumuş etmey jürgen dil. Bizim Kazak'ın dili halkaralık dilin dengeyine kötülü gerek. Bizim dilimize söylesin telip duratın. O şerde turba atkan adamlar Kazak'ın dilini hürmetlesin birinci et. Boyruk ettim, sol salt destüreyle alıp bakkan Orus'un dili ortak dilde, Orus diline boyruk ettim. Kazak'ın dilini sol güzelinde de tırbalı görevli daydım misal. Amalım yok, ben yalnızım, bütün bari söyleyip atayım. Ben olay emesime Kazak söyleyeyim de baytalmadım. Turu görev ettim, solay bolu görev ettim. Bırak ben Kol kateligimde arttan rektör bu palgana gibi, minister bu palgana düzelttim. Kazaklar da aldım bir iş. 37% Aktöbe'de meyçine üstünde. Ben alıp 62% şeyi götürdüm. Sonuçta benim sonuma düştü. Ben ettim, duruş al sen de bir adletlik bol uçuna itayık. Ama o Kazak'ın avuldık şeylerde turatın orası var mı? Yok. Hiç kim durmaydı. Onların arasında barı borçlu yönü borçlar yerlerini cibirsem, onlar bir yılda hücumus istemeydi. Tümbeydi birilerini. Sonuçta ben gidip Kazak ballarını alıp öldüm. Sonuçta benim sayasatım solay oldu. Kazaklar düşürdüm. Kazakların basın böflüğü düşürdüm. Onun için tayak yedim. Bolçul degen atqa aldım. Bolçul degen at bergende ben kuandım. Бұл bergen atak men үшін үлкен atak dedi. Beni olçul dep budaladı oy. Bosadı sol үшін. Meytim bu men için belirli nagrada deyip karadım. Ultuk diline biz kişine basımlık jasay almay aramızda bende de orta söyleyip degende etiqat malum güçlü soğan jetalmay keletirmiz. Medicina salasında elin güçlüğünü orta yürüt misal köp sabaktır. Sol menimşe biz osağın erkinlik berip verdik de Otulup kaldık misal bu jönde. Şuvarlanıp kettik dilimiz. Kazak'ın dili sulu dil, tereң dil, мәнді dil, naq айтатын dil. Sonuçta da men aytayım, ұлттық сана сезімді терең түрде көрудей уағыздап, осыны қадірлеп, қастерлеп Hem жоғары жағдайда бірінші қатарда қою керек. Ешбір ұлттың тілі біздің жерімізде қазақтың тілінен болмау, қазақ тілі үстем тұру керек.